жастар қоғамының белсенді тобы мүшесі. Жастар қоғамының белсенді мүшесі болумен қатар кей тұста да әлсіздік танытады. Әуелгі уақыттары, мысалы жасөспірімдер, мектеп оқушылары немесе студенттердің арасында болды жаңағы деструктивті элементтері, әнұран айтпау, әнұран ол харам, ол музыка, ол болмайды деген секілді сондай бір проблемалар анықталды. Алайда мынау соңғы бірінші жылдан бері жүргізілген ақпараттық түсіндіру жұмыстарының нәтижесінде халық, жалпы оның ішінде жастар күннен күнге сауаттанып келеді. Жалпы қазір барсақ, көпшілік жастар деструктивті діни ағым не екенін біледі, олардың сипаттарын біледі. Ақтөбе облысында соңғы 3 жылдан бері үлкен жобалар жүзеге асырып жатырмыз. Бұл 2019 жылы дін қоғам жастар деген жоба болды. 2020 жылы санамды сақта жас ұрпақ деген арнайы жоба бекітілді. Биылғы жылы біз еркіндігім, аманатым, елдігім деген. Бұл жобалардың барлығы міндетті түрде облыс әкімінің орынбасарымен бекітіледі. Бұл жоба облыс көлемінде жүзеге асады. Жобаның мақсаты әртүрлі форматтағы іс-шаралар өткізу арқылы, яғни мәдени, рухани, танымдық, спорттық, шығармашылық, қайырымдылық шарасын жүзеге асыру арқылы жастардың бойында түрлі діни ағымдарға қарсы түсінік қалыптастыру. Бұрын ақпараттық түсіндіру жұмысы тек қана бір ғана форматта болды. Яғни барасыз, дәріс оқисыз, кетесіз. Қазір біз форматты өзгертіп отырмыз. Себебі әр жастың өзінің қызығушылығы бар. Біреуі футболға қызығуы мүмкін, біреуі кітап сүйер қауым болуы мүмкін, біреуі мәдени шараларға, біреуі шығармашылыққа, біреуі қайырымдылық айналысуы мүмкін деген секілді. Вот біз осы жастардың қызығушылықтарын ескере отырып, осындай форматтағы іс-шаралар ұйымдастырамыз. Жастармен кездесеміз, сұхбаттасамыз, сөйлесеміз. Және де сол шара барысында міндетті түрде мемлекеттің дін саласындағы саясаты, түрлі діни ағымдардың жаңағы қауіп қатерлері, олардың зардаптары қандай болады, өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды, салт дәстүрімізді және де дәстүрлі ханафи мазхабын жастарға ақпараттандырамыз.